Таразда 13 жастағы қыз баланың асқазанынан ұзындығы 40 сантиметр салмағы 1 келі 200 грамм тартатын шаш шықты. Операцияны Жамбыл облыстық көпбейінді балалар ауруханасының хирургтар жасады. Дәрігерлердің айтуынша бәрі сәтті өтті. Науқастың салмағы азайып, тәбеті жоғалып, іш құрылыстарында ауру белгілері пайда болған. Осындай шағымнан кейін дәрігерлер тексерулер жүргізіп, жедел операция жасау керек деп шешкен. Шаштың киіз болып, қатып қалғанына қарағанда, баланың асқазанында біраз уақыт бойы жиналған дейді дәрігерлер. Дәл осындай жағдай облыста 5-6 жыл бұрын да болған еді. Ата-анасының айтуы бойынша ол басында кішкентай кезінде шашын тістеп жүретін болған. Шашын аузына салып, тістеп жүретін болған. Вот содан қалыптасқан әдет, содан кейін осылай жиналған асқазанға. Баланың қазіргі тағдайда жағдайы бір қалыпты. Отадан кейінгі интенсивтік терапиясын реанимация бөлімінде алып жатыр.